Қасалым алейкум ардақты қазақ елі міне қасиетті жұма тағыда сіздермен қауышу нәсіп болды негізі жұма біздің ата бабаларымыз ерекше даралаған жаратқан ұлықтаған бір ұлы күннің ұлығыны дәу айтамыз. Мелекені, деп айтамыз Мерекені мерекесі деп те неге өйткені жұмада бір сәт бар дұғалар қабыл болатын сәт мен өзім ойлаймын осы сіздермен біздің сұхбатымыз жүрген сәтте сол дұғалардың қабыл болатын сәті шығар ендеше дұғада болыңыздар бүгін біз жақсы бір тақырыпты қозғап өмірімізге қажетті болған мәнді болған бір ең қымбат қазына туралы сіздерге сұхбат айтатын боламыз сіздер өздеріңіздің көкейдегі сауалдарыңызды студияға тікелей қоңырау соғу арқылы немесе менің қолымдағы планшетке сауалдарыңызды жіберсеңіздер болады оған qr код тұр алдарыңызда сіздермен сұхбатымызды жалғастырдық жалпы бес нәрсеге жолыққанға дейін бес нәрсенің қадірін біл деді пайғамбар салаллахуйх қартаймай тұрып жастық шақтың ауырмай тұрып денсаулықтың кедейліктен бұрын қолыңдағы бардың қысыл бұрын бос уақыттың яғни дүниеден өтпей тұрып тірлігіңнің қадірін ғанибет біл деген екен шын мәнде пайғамбарымыздың осы хадисінен артық сөз бар ма немесе қазақта алтынның қолда барының қадірі жоқ дейді қазақтың оралхан бөкей ағамыз бардың қадырын білу үшін оны жоғалту керек тоқтықтың қадырын білу үшін ашығу керек деген сөзінен уақыттың қадірін білу үшін не істеу қажет осы бағытта сөз өрбейтін болады шын мәнде адам өмірінде жаратқанның берген ең олы нығметі адамға берген ең қастерлі қасиетті құнды дүниесінің біреуі ол уақыт бір хадистерге үңілсек пайғамбар саллаллаху айтады адамдар бір сәт бір орыннан қозғалмайды сұрақ не нәрседен болмай тұрып бос уақыттан адамның өмірінен шын мәнде кеше ғана бүгін жұмада өткізіп едік бір апта уақытымыз сырғып және өтіп кетті сондықтан жаңа жылды мынау 24 төртінші жылдың бүгінгі күнін осы уақыт төңірегінде сөз өрбітуден бастағанды жөн көрдік себебі көбінесе уақытымыз өтіп кеткеннен кейін қап неге бұлай жасамадым екен неге жасам мекен деп өкінетін сәттеріміз бар сондықтан алла тағала қияметтің күнінде сұрақ сұралатын дүниенің ішінен жаңағы пайғамбарымыздың келтірген хадисінің ішіндегі ең қымбат дүние ол бос уақыт ағайындар сондықтан бос уақытыңыз табыла қалса жанұяға өзіңізге отанымызға елімізге ағайынға әйтеуір көпке пайдалы болуға әрекет жасауымыз керек сондықтан да жаратқанның алдындағы ең ұлы дүниенің біреуі уақыт алла тағала уақытын үнемдеген уақыттың қадіріне жеткен уақытын әр сәтін дұрыс пайдаланған адамға өмірінің уақытысына береке беретіндігі айтылған шын мәнінде бабаларымыз бір күні бір сәт өтсе қайғырады екен ал енді бүгінде біз бір күніміз өтсе қуанатын күйге жеттік тезірек күніміз өтсе екен бәлендей бәлендей нәрсеме жетсем екен дейміз расында өмір өзі қысқа ғана бізге берілген ұлы нығмет сондықтан ол уақытты дұрыс пайдалану кімге болса да сауапты амалдардың бірі ай күн жұлдыз барлығы намаз уақыттарын қамтиды соның біреуі құран кәрімдегі ең қысқа асыр сүресінің әуелгі аятында алла тағала кешкі асыр яғни екінті уақытымен ант еткен мұның түбінде көп деген мән мағына бар тәпсіршілердің айтуына қарағанда асыр уақытысында яғни кешкілік уақытта толық бір күннің уақыты таусылып келесі күннің уақыты басталады яғни бір күндік өмір уақыты қайтып келмеске кетті деген сөз Әзірет омар әрбір күнінде істеген амалдарын тізбектеп асыр уақытысынан кейін кешқұрым таяғанда өз өзін тергейтін болған мұнысы қазір өз өзіме жауап бере алсам ертеңгі күні жаратқанның алдында жауап бере аламын деген сенім еді ал қазірде жаспын баспын өмір менікі бәрін көріп қалуым керек ерік өзімде өмірім алдымда дегендер шайтанның қармағына ілініп арам мен адалды күнә мен сауапты ажырата алмай ынтасын желпіртіп қымбатын немқұрайлы түрде арзандатып жүр жаратқанның қайран уақытын босқа сарп етіп өмір уақыт өткірейік өмірді уақытты өлтірейік дегендер не деген бақытсыз сөздер десеңізші расында оның түбінде үлкен күнә бар адамдар бақытсыз сәттерін өздерінің ақылсыздығынан емес уақыт пен заманнан көріп жатады бұған адамдардың ең бақыттысы өмірі ұзақ амалы жақсы болған деген хадисті айтсақ қалай болар екен біз тікелей эфирдеміз ағайындар егер сауалдарыңыз болса уақытты бағалау уақытты қалай үнемдеу жалпы не жасау керек бұл бағытта қалай амал жасауымыз керек төңірегінде сөзіміз өрбуде ардақты ең соңғы пайғамбар мұхаммад саллаллаху алхи қиямет қайым болып бір адамның қолында құрманың көшеті болса қиямет орнамастан бұрын тіпті қиямет болса да ол жақсылықты ексін деген екен Әзірет әлі әлішері бір сөзінде уақыт ол қылыш егер сен оны шаппайтын болсаң ол сені кеседі шабады деді расында өмір өтіп кеткеннен кейін біз қап өмірдің өткен ай дейміз білесіз ба бі? құлшылықтың өзі әр әрқайсысы белгілі бір уақытта парыз болған. мысалы мешітке барып құлшылығын жасайтын әрбір мұсылман немесе бүгінгі қазір оқып келген жұма намазымыздың өзі бір уақытта ғана міндет, де, міндеттелінген яғни ол уақыты шығып кеткенден кейін ол құлшылықтың тек қана мүмкін қаза өтелетін болса қаза өтелет немесе қаза де, әбде мүмкін бұл деген сөз уақыт ең ерекше адамға берген ұлы нығмет бұл нығмет құдайдың жақсылығы сол жақсылықты бүгінді өмірді ертең көйшеміз бе кешпейміз бе немесе өткен өмір алда қалай болады ол бізге беймәлім дүние бабаларымыз өмірдің басы бала ортасы адам қуат кетіп қартайып кетті шамаң мақтаған өмірің осы болса екі ақ ауыз өлеңмен болды тәмәм деп бабаларымыз адамдардың бос кеткен күнін қайран өмір ай деп күйінген екен мына жалған дүниеде есеп бар ал а, есеп жоқ амал бар ал қияметте есеп болады амал болмайды сондықтан шүкір қазір ғылым мен техниканың дамыған кезеңі дүкен сөрелері мен кітапханаларда сынсыз сансыз пайдасыз да кейде пайдалы кітаптар баршылық оны алып уақыт оқып білімін көтеру бі кімге болса да қажет тіпті құранды алып оқығанның өзі шексіз сауап оның 6000 мыңнан асқан аятын толық білу талабымен бір адам кем дегенде ең азы 5 жыл уақытын арнаса күніне 3 аяттан жаттау керек болады екен бұл шынды шыңды, шыңды игерген адамды қари яғни құранды басынан аяғына дейін жаттауға берілген қари адам хафиз адам дейміз сондықтан күн мен түніміз қау қуаласқан мына дүниеде уақытымызды уысымыздан шығарып алмау керек ал енді уақыт қолдан шыққаннан кейін қайтып келмейтін өкінішке қалдырған ұлы қазына пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям сіз бен бізге осы уақытты дұрыс пайдалану туралы көп деген хадис өсеттерін айтқан кейде осы тәлімді көрген ұлы әміршілердің бірі дүкенге базарға шыққан кез екен сонда әлгі бір адам елдің барлығын маңайына жинап алып О, елдің бәрін маңайына жинап алып бір инеден алыс жерге тұрып жіпті лақтырып кішкентай бір иненің көзінен жіпін өткізіп жібереді екен елдің бәрі аң таң болып тіпті 5-10 қадам әрірек жылдып, кішкентай тайғана бір инені ә, қолында тұрған инеге екінші жақтан жіп келіп соның тура көзіне кіргенде сабақталып қадалғанда таң қалған екен бәрі алақан соғып ақылеп жатты бұны көрген әлгі патша бұл жаранға арқасына 10 дүре соғып 16 алтын беруге бұйрық беріпті алтын алған бұл кісі қуанады енді дүрені не үшін соқтың деген кезде осындай түкке тұрмайтын ине сабақтау сынды нәрсе нәрсеге бос уақытты кетіргеніңз кетіргеніңе жаза біреуі сый деген екен бізде қоңырау бар алло ассалаума ғалейкум ассалаумағалейкум алейкум салам жұба қабыл болсын а бірге болсын рахмет тыңдап тұрмыз сұрағым бар еді сізге иә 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 келіңіз анау уақыт туралы екен ғой енді уақытты тиімді пайдалану бекер өткізбеу деген туралы сол менің сұрағым анау адамдар енді меітке ып машинаны душ жерге қойып кете береді мхм біреунің үйінің алдына қойып кетеді Жолдан жауып кетеді өзнің уақытын үнемдегенмен өзгені уақытын ұстайды соған енді сол туралы не дейсізтдейді мешітте намаз оқып шығып баратын дейді сол иәтр yeah. қай өңірден хабарласып тұрсыз шымкенттен оңтүстіктен жақсы аға рахмет сол туралы айтыңызшы айтайық негізі ә, көп адамдар ә, осы туралы айтылып жүр құлақ аспай жатқанымызға ә, жатқанына іштей өкініш бар бір күні пайғамбар мұхаммад саллаллаху Салам мешітке ентігіп кіріп келе жатқан адамды көріп сол адамды іздей бастады бәленбай қайда деді сол кезде әлгі адам орнан қарғып тұрып менмін ғой деді оны естімеген сыңай танытып және сұрады бәленшенің баласы түгеленбай қайда деді ой мен ғой міне тұрмын деді үшінші рет сұрағанда әлгі адам алдына шығып келіп алдына шыққанда сенің бұлай келуіңе жаратқан мұқтаж емес деді яғни біреуге кедергі беріп біреудің үстінен аттап біреуді түртіп біреуге қиянат жасап бұл келуіңе жаратқан мұқтаж емес деді сол үшін болар мешіттің ішіне қарай мешітке қарай жалпы жүгіру жақсы емес неліктен адам жүгіреді өйткені уақытты дұрыс таңдай алмағаннан біз айттық уақыт қадірлі иә мешіттің бірінші рікғатына үлгермесеңіз екіншісіне үшіншісіне әйтеуір сәлем бергенше үлгерсеңіз немесе өзіңізде де оқуыңызға болады иә ағамыз дұрыс айтты біздің көптеген жамағаттар мешітке барған азаматтар көлігін тап жолдың үстіне тастап оған тиісті батырмасын басып қазір келем деп сыңай танытып тіпті телефон номерін терезесінің алдына қойып намаз оқығанын міндет танытып жүрген азаматтар да кездесіп қалып жатыр пайғамбар саллаллаху алейхи үш адамның намазына ә, бірнеше адамның намазына кері қарай тіпті лағынетке дейін айтқан жағдай болған қай адам жолдың үстіне елге қиянат жасай отырып біреуге қиянат бере отырып біреудің уақытын ұрлай отырып өзінің уақытын үнемдеген адам бұл жақсылық емес ол сондықтан ардақты бауырлар біз мұсылмандар барша жалпы қазақ елі мұсылман әлемі тәртіпке бойысынған елміз. біздің бауыржан момышұлы атамыз тәртіпке бас иген құл болмайды дейді сондықтан тәртіп ол кімге болса да маңызды мен одан да ауыррақ айтқан болар едім сіздің себебіңізбен тиісті жедел жәрдем көлігі немесе ә, өрт сөндіру көлігі басқа да халыққа қажетті болған көлік яки болмаса бір қызметіне асығып бара жатқан адам сіздің көлігіңіз себебімен яки болма дұрыс тұрмаған себебіңізбен біреуге ә, қиянат жасап оған кейдергі жасауыңыз тап сол құлшылығыңыздың қабыл болмауына алып келген бір қасты ә, қиянатты дүние болып табылады сондықтан мешітке келген адам біреуге қиянат жасамай өзінің уақытын қадірлесе біреудің де да уақытын қадірлей білу керек деп айтамыз осы жерде бір нәрсе ойыма және түсті кейбір азаматтар құлшылық жасағанын міндет сыңайлы танытатын азаматтарды естіп жүрміз қалай жол патрульдік полициясы бір көлікті тоқтатты тоқтатқан кезде әлгі ә, көлік ә, ә, жүргізушісі сыртқа шығып мен намазға бара жатыр едім мен мешітке бара жатыр едім деген сияқты уәждерін айтады айналдым намазыңыз өзіңіз үшін құлшылығыңыз өзіңіз үшін енді намазды ортаға қойып заң бұзушылыққа немесе заң бұзушылықтан қайтудан қайтуыңыз бұл жақсы нәрсе емес сондықтан құлшылығыңыз өзіңіз үшін десе де біреуге қиянат жасамай және заң бұзушылыққа жол бермеуіміз керек әйтеуір жинап тернеп келген кезде, адамның уақытын қастерлеу құран кәрімде алла тағала уашамси немесе уаласи уа және көп деген сүреде аймен күнмен заманмен уақытпен ант еткен денсаулық қадірлі дейміз шын мәнінде бірінші байлық денсаулық екінші байлық онсаулық, саулық ары қарай кете береді бірақ соның басында не тұрады соның әуелінде ең қымбат дүние бұл уақыт болып табылады сол үшін шығар жаратқанда жаратқан ә, тәңіріміз де құранда уақытпенен ант еткен себебі бүгінгі күн ертең ешқашан қайтып келмейді ұлы бір сахабаның айтқан сөзі бар абдулла ибн аббастың өмір деген үш күн кеше ол өтті кетті бүгін қазір тұрсын ертең не боларын бір құдай біледі дейді сондықтан бүгін ғысты ертеңге қалдырмауға тырысу керек иә ол жерде уақытты мен бірге жалқаулықта кеп артынан сондықтан уақытты қадірлеген, қадірлеген адам ғана біреудің уақытын қадірлесе онда ғана жаратушы бұның ісіне қабыл болатын ұлы сауаптар жазады екен қараңыз сіз жас кезіңізде жасаған пен, жасыңыз келген кездегі жасаған құлшылық және таң кезінде жасаған пен, кешке құлшылықтың ортасында айырым бар неге өйткені таңның кезінде тұрған ерте тұрған еркектің ырысы артық ерте тұрған әйелдің бірі сартық дей. дейді ерте тұрған адам ерте қамданып ерте тұрған адам ерте сауап ұмтылады бірінші болып алдына келеді тіпті мешітке келетіндердің ішінде жаңа айтқан көлікті жолға қойып немесе тап алдыны өтетіндер көбейді расында да дұрыс хадистерде де солай ұлықталады бірақ сіздің алдыңға кетіуіңіз біреудің ерте келген адамның үстінен аттауыңыз емес біреудің уақытын бөліп келген адамның үстіне шығып өзіңіз кешігіп келіп біреуге қиянат жасауыңыз емес болып табылады бір де бір адам егер өмірін босқа өткізген болса ол адамға кәрілік келіп десе де бір жеткен кезде өкініші оның өзі тәубесінің қабыл болуына себеп болады сіздерге бір жайттан қабар берейін осыдан бір неше жыл бұрын жасы 80 асқан бір ақсақал менің өзіме қабарласып, бір ә, мұса пайғамбарға түскен кітап бес тор деп сұрады түнгі сағат екінің шамасы еді бұл не екен деп мен де түсіне алмаймын бұл не сұрап жатыр сөйтсем бұл ақсақалдың сөз жұмбақ аша алмай жатқанын көрдім қазір жалғастырамыз бізде қоңырау бар алло ассалаумағалейкум сәлеметсіз бе жұма қабыл болсын ассалаумағалейкум Алейкум, салам тыңдап тұрмыз өзіңізбен бірге, бірге болсын аха тыңдап тұрмын сауалды бауырым Ө, мен осы жастар қазір бос уақыттарын бос айналысып жатыр бұл осы жастар уақытын немен алмастырсақ болады ой азамат соны жастың біреуі өзіңсің тамаша біздің ә, тыңдармандарымыз бен көрермендеріміз ә, осы дені жастар болғанның өзі ә, қуантады иә қазір бұған ораламыз мен сөзімді ойымды түйнектеп берейін әйтеуір сол түнгі сағат екіде хабарласып сөйтсен бұл ақсақал сөз жұмбақ яғни кроссворд аша атқан кісекен. кісі екен қайран сексенге келген өмір ай егер өзіне пайда кілмесе не құлшылыққа келмесе не ағайынға туысқа жақын мардымды ісі болмаса қайран біреудің өмірі біреудің ісін аңдып өткен қайран кеткен бос өмір ай дейді қияметтің де ең үлкен өкініш уақытын босқа кеткен адамдардың өкініші деп айтылады өйткені қайтып келмейді екен бұл дүние ал енді бүгінгі жастардың уақытын жеген мынау телмірген дүние болып тұр расында ғылым білім бүгінгі заманауи техниканы игеруіміз керек бірақ бұл нәрсе сізбен біздің уақытымызды босқа өткізетін дүниеге айналмау керек қазіргі жастардың ойындары free fire деп айтылған pubg немесе әртүрлі ойындарға таңның атысы кештің батысы телміріп қалған күйге кештік телміргеніміз соншама желкеміз етін халге жетті бүгінгі жастардың осы телефонға үңіліп біразы басымен соқтығысып жол апатына түскен адам қаншама телефонға алаңдаймын деп ә, жол апатына түскен жүргізушілер де жеткілікті біреудің өмірін майып қылғаны қаншама сондықтан да иә бұл да біздің қажетті дүниеміз шығар бірақ осыған кеткен бос уақытыңызды жанұяңызға отбасыңызға арнаңыз немесе ардақтылар балаларыңыздың не тыңдап не қойып жүргенін бүгінгі күннің ата анасы бір тыңдап қоюға шақырам. бір саралап балам не көріп жатырсың деп бүкіл дүниесін бір қарап шығыңыздар өйткені біздің балаларымыз уақытын босқа кетіріп жатыр деп өкінбейтін болдық тіпті тыныш отырса болды уақыты өтсе болды тіпті уақытым осы өтіп кетсе болды деген сияқты дүние болады бір дәрігер уақытым өтсе болды деп тек қана уақытпен жүретін дәрігер бар еді бұл дәрігер кешкі сағат алтыда өзін алмастыратын уақыт екінші дәрігер келетін уақытын күтпестен тап өзінің алты уақытысында қызметінен киімін ауыстырып шығып кете барғанда көмекшісі жүгіріп келді сізді алмастыратын екінші дәрігер келіп үлгермеді біз ол кісіге хабарластық ол кісі жол кептелісінде тұр екен сіз сол кісінің орнына бір қатты қиналып жол апатына түскен бала түсіп қалды соны көріп беріңіз дегенде әлгі кісі менің уақытым бітті мен кеттім деп шығып кете барды расында ол адамның жұмысы алтыға дейін ақ еді жұмыстан шықты екінші адам кешігіп жарты сағат көлемінде кешігіп келді әйтеуір әлгі бірінші кеткен кісі үйіне барды ас суын ішті кеш батты кеште ұлын күтті бір сәтте үйде телефон соғылды ол баласының қабар еді әлгі жол апатына түскен өзінің баласы болып сонда ол балама не болды дегенде сіз дәрігер қарамай және екінші дәрігер кешігу себебімен ол бала дүниеден өтіп кетті деді бұл адамда үлкен өкініш болды тап сол сияқты сізбен біздің уақытымыз қайда кетіп жатыр бір саралаңыз бізде бір қоңырау бар алло ассалаумағалейкум Yeah, көзен, бір сұрақ сізге иә аға машинамен айдап келжаты бірнеше адам бар ішінде көп mm -hmm. адам бар иә yeah. бір кісі машинаны тоқтатты да намаз оқимын деп түсіп намазын оқыды mm -hmm. олай бола ма болмай ма болма. соны mm -hmm. енді ә, намаз бұл жаратқан алланың бұйрығы әмірі болып табылады егер адам намазды оқитын болса жол сапарлай онда қысқартып оқу қағидасы бар көліктегі адамдардың ә, уақытына кедергі тудырмау керек бұл бірінші жағдай екіншісі намаз оқитын едім деп ол намазыменен елге өзін даралауға алып келмеу керек үшіншісі үшіншісі намазға тұрған адам намазын тез оқумен бірге мәселен артындағы адамдардан бір кешірім сұрап неге намаз оқитын едім деп айтпай ақ бір шаруам бар еді деп тоқтаса әжетханаға шығуы мүмкін жүрегі ауырып тұруы мүмкін тазауаға ауаға шығу сияқты ғана болады сіздің сөзіңізге қуат болсын маған бір кісі айтады жүргізуші айтады тура өзіңіз айтқандай бір кісі намаз оқимын деп тоқтады дейді Сомен so, әрі күттік бері күттік елу бес минут шамасында бұл кісі жоқ болды деді намаз боқып келгеннен қабыл болсын дей сала артымда отырған екі үш кісінің де тары түсіп асығыс еді намазды сапарда адам қысқартып оқитын әдет бар еді бізде бірнәрседен қабарымыз бар еді дегенімде тыныш отыр әйтпесе жолапатына ұшырайсың деп менің өзіме қоқан қоқ көрсетті деді сол кісінікі дұрыс па деді шынында да мен сөзімнің басын айттым намазыңыз құлшылығыңыз біреудің кедергісіне қолданбау керек яғни құлшылығыңыз шама келгенде жолды сапарда қысқартып оқуға да шариғатымыз жол береді немесе ең тоқтайтын жерде елмен бірге қатар уақыты шықпаса оқисыз ал енді елдің бәрін тоқтатып қойып сазартып күттіру бұл біздің мұсылмандықтың жолы қағидасы емес себебі мұсылманның ең жақсысы кім дегенде қолыменен тіліменен біреуге қиянат жасамаған адам деді Бү бүгінгі біздің кейбір мұсылмандарымыздың ос ос уақытты пайдаланатын ә, кезде уақ, ең қымбат уақытты телефонмен тек қана бүйтіп айналдырып бір нәрсе көруге ғана жұмсап ал енді құлшылыққа келгенде елге көрсетуге келгенде алдына жан салмайтын сипат екі сөздің бірі жаңағы арапша сөз сөйлеу арқылы иә маған тең келмеді ешкім деген сияқты сондай сөз тіркестерін қолдана бастады Құлшылығын әр кімнің өзіне Олы барысыңыз, қабыл болсын тілектеспіз әменде баршамыздың құлшылығымыз болсын бірақ ол біреудің қиянатына біреудің уақытын жеуге алып келмеу керек сондықтан уақытыңыз болса отбасына жанұяға арнауға шақырам. Кезіне бір адамның өкініші бар еді ол өкініші тиісті бала есеймей тұрып қасында отырып сұхбаттаспаған уақытты босқа өткізген кезекен. екен тек сауық сайран шырыл дауық шегіртке сияқты уақыты өтіп кеткеннен кейін айтылғанына не пайда бұл әлі де болса да уақытысы бар адам яғни бір күні бір сау адам ауруға қарап шүкір деген екен ауру адам қайтыс болған адамның бетін жауып алып бара жатқанын көріп ә, мәйтханаға шүкір деп айтты дейді ғой енді мәйтханаға түскен адам шүкір деп айта алмасты сондықтан сол нәрсе сізбен бізге өмірлік сабақ үлгі болу керек яғни біздің уақытымыз бола қалса балаңызға ғылымға білімге арнаңыз қазақтың ұлы ойшыл ұлы бабамыз абай атамыз жасымда ғылым бар деп ескермедім пайдасын көре тұра тексермедім дейді яғни уақыт өтіп кеткеннен кейін уысына қолға түспесе қолымды мезгілінен кештермедім деген сөзі бар иә yeah. сондықтан жастар Тек, тек телефонға үңілу немесе сауық сайранды ғана қуа беру бұл қайтып келмеген дүниеге еш нәрсеге бергісіз уақытыңыздың ысыраптығы құранда ысырап еткендер шайтанның туысы дейді сол ысыраптың ең үлкен шоқтығы не деп сұралған кезде ол уақыттың босқа өтуі уақыттың ысырап болуы адамның уақытты қайтып келмейтін дүниені түкке тұрғысыз нәрседе өкініште қалуы деп айтылған сондықтан ардақты ағайындар сіздің уақытыңыз болса бабаларымыздың даналығына бұрылуға шақырам, ұлағатқа шақырам, уақытыңыз бола қалса сол өкінбейтін нәрсе жасауға шақырам, ғалым өлсе хатқалар жақсы өлсе атқалар, ұсты ұста кетсе Затқалар деген яғни жасыңдағы нәрсе қартайған кезде санаға кірмейді жас кезінде оқыған тасқа жазған есейгенде оқыған мұзға жазған дей. сондықтан ғылым білім талпыныс іштегі жан тұрған отты сол кейінрек барып бірек жылда өшіп қалатын бір болтық түкке ойымен сауық сайраммен өткізіп алмау керек жас кезіңде қалжың болсаң қартайғанда мылжың боласың деген бабаларымыз сондықтан шыдамдың ең ұлысы уақытты байлап отыру қазір біздің көпшілігімізде сабыр уақытты үнемдеу тақаттылық жоқ тақаттылықтың жоқтығы неден өйткені бұл нәрсені жеңілтек қарап қашан өтер екен тезірек өтіп кетсем болды әйтеуір бір нәрсеге ілініп кетсем болды дегендейін жеңілдің астыменен ауырдың үстіменен өтуді аңсаған уақыттың сыңай сыңай болып сондықтан құрандағы шайтанға туыс болады деген адамның ең біріншісі уақыттан ысырап еткен адам иә бұл қайтып келмейтін өмір үлкен қазына алла тағала пайғамбар саллаллаху лейхм айтқан бес нәрсенің қадірін білмейді деді жоғалтқан дүниенің қадірі жоқ немесе жоғалтқан пышақтың сабы алтын дейді халқымызда жасыңыз келіп уақыт өткеннен кейін айқай жиырма бес деп өлең айтқанда несі пайда жарайды ең болмағанда жасыңыз келген екен онда тек қана даңғазалықты қуалап атақ пен абырой мен мансапты немесе өткен күндегі бос дүниелерді айта беріп кезінде бәлен батырдың өмірі үлгілі сәтін емес тіпті бос отырған жиындарды өткен бюроларды немесе сиездерді, пайдасыз адамдардың пайдасыз сөздерін айтатын ақсақалды ағалар көбейген сыңайлы немесе <клес> мақтану пәстесу біздікі тек қана осындай болған менің атам ғана осындай болған деп уақытты босқа өткізу тап осының біреуі болып табылады егер ол үлгай еткен тұсын халыққа пайдалы болған жерін айтса бір сыңай соның біреуі бостан босқа жиындар пайдасыз той томалақтар немесе бірден еліктеп бір нәрсені жаңалық деп көзді жұма сала со нәрсенің артына желпіріп кету бүгіндегі жастардың бей алған бой алған алдыртқан дүниелерінің бірі иә yeah. біз өзі табиғатымыздан еліктегі адамбыз табиғатымыздан әйтеуір бір жылтыраған нәрсеге ұмтылған адамбыз бірақ жылтыраған ұлы нәрсе ол ұл уақыт екенін біліңіз алтын гауһар тасыңыз бар ол сіз мені көріп тұрған қазіргі уақытыңыз ендеше сізде біз келесі кездескенше бір апталық уақытымыз бар бір аптаға жақсы бағыт құрыңыз жақсы бағдар құрыңыз мемлекет дамуы үшін де жол картасын құрады сіздің картаңыз болсын келесі аптаға дейін мынаны жасаймын өткен өмірді бір саралаңыз бұны мүшел дейді қазақта мүшелдеудің де түбі осы шығар уақытты қадірлеңіздер алланың берген ұлы сыйы уақыттарыңыз бос өтпесін келесі жұмада жақсылықпен жүздесуге жазсын амандық саулық болсын ағайын